100-ге жоқ қыз-келіншек шахтаға түсіп, Штрек және Бремсбергтің не екенін біліп, жалпы мамандықтың қырсырмен танысты. Экскурсияны Арселор Митл Теміртау акционерлік қоғамы ұйымдастырды. Мақсат шахтерлердің жұмысы ерлік пен төзімділікті талап ететіндігін және олардың еңбегі зор екенін жақындарына көрсету. Алғашқы экскурсия Саран шахтасынан басталды. Арселор Митл Теміртау акционерлік қоғам көмір департаменті 24 ерлі зайыптыны қарсы алды. Олар 520 метр тереңдіктегі кен жарға түсті. Біз шахтерлардың әйелдеріне олардың кеулері қалай жұмыс істейтіндігін, физикалық тұрғыда ауыр жұмыс екенін түсіндіру үшін осы экскурсияны ұйымдастырдық. Мүлтіберген қателік адам өміріне қаншалықты қауіпті екенін көрсеттік. Шахтаға алғаш болып батылару Алена Цой түсті. Оның айтуынша, Таукен комбайының жұмысын көру танымды әрі қызықты болыпты. Ал Кио Вячеслав Саран шахтасында 5 жылдан бері еңбек етеді. Очень понравилось. Маған экскурсия өте ұнады. Мен күн сайын күйімнің бастан кешетінін өз басымнан өткердім. Неліктен ол жұмыстан шаршап, кейде көңіл күйі болмай келетіні енді түсінікті болды. Жұмысы өте ауыр екен. Мен ендігіде күйіме көбірек қамқор болып, оның демалуына жағдай жасайтын боламын. Шахтинскенчиде жұмыстейтін шахтерлердің әйелдері де экскурсиядан кейінгі әсерімен бөлісті. Жер астындағы еңбекті көріп, кеншілердің жұмысы туралы пікіріміз түбегейлі өзгерді дейді. Посмотреть, как это вообще все происходит. Мен шахтада болып, өз көзіммен көруді армандадым. Осында экскурсияны ұйымдастырған үшін компания басшылығына алғысымды білдіремін. Біздің жарларымыз өте мықты, батыл адамдар. Мен қауіпсіздік техникасына осында елеулі талаптар қойылатынына қуаныштымын. Кеншінің мехнаты мол жұмысы туралы есту басқада көзбен көру мүлдем бөлек. Сондықтан Таукен саласы мекемесі басшылығының бұл бастамасы болашақта да жалғасын табады. Наргиз Бекмағамбетова, Хабар 24.